Алматыдағы элиталы тұрғын үй кешендерінің бірінде жаға ұстатарлық жағдай болды. Үй жөндеуге келген жалдамалы жұмысшы 13 жастағы қызға зорлық әрекеттерін көрсеткен. Сондық оқиға болған күні 23 жастағы күдікті қолға түсті. Бірақ тұрғындар енді сыртқа шығуға үрейленіп қалған. Олар кешеннің қауіпсіздігіне шағымданып отыр. Әр түкпірінде бейне камерасы бар зәулім үйдің күзет қызметі қаршадай қызды қалай сақтап қала алмаған. Әріптесім Айкерім Пернебек толықтырады. Тұрғындардың айтуынша жан түршігерлік қылмыс дәл осы жерде болған. Қаскүнем қарапиғылын іске асыру үшін жеткіншекті алдаумен жертөледегі қараңғы көлік тұрағына алып келген көрінеді. Айта кетейік, бұл тұрғын үй кешенінде әр жерде бейне бақылау камералары бар. Кіріп шығу үшін арнайы кілтіңіз болу керек, және де бет бейнеңіздің аутентификациясынан өту керек. Бостандық ауданында орналасқан кешенің тұрғындары дабыл қағып жатыр. Қаланың қақ ортасында орналасқан зәулім үйде 13 жастағы жеткіншекті құрылыс жүргізіп жатқан жұмысшы алдап, көлік тұрағына апарып азғындаған, дейді көршілер. Скорыйлар келді, полицейскийлер келді. Одан кейін біз тек ертеңгісінен естідік магазинге барғанда. Осы жердегі үлкен әйелдер ескертті, қыздарыңды жібермеңдер, лифтімен немен деп, ол лифті де болмаған, жағдай парковкаға алып кеткен екен. Жұмысшылар иесін бәрін неге тарту керек қой енді бұл жағдайда, потому что ешқандай договорсыз жасалады. Адамдар жүрмей, өзім сала жалғыз жүруге қорқып қалдым. Тұрғын үй кешенінде пәтерлердің көбі енді сатылып, жөндеу жұмыстары жүріп жатқан көрінеді. Сондықтан аулада тұрғындардан жұмысшылар көп. Сұмдық жағдайдан кейін үрейленген жұрттың бірі жалдамалы пәтер іздей бастаса, енді бірі балаларын аулаға жіберуден қалған. Вы, говорит, слышали, говорит, девочку в школьницу изнасиловали здесь. Немерем келіп, сұмдық жайтты айтып берді. Біздің үйде қызды зорлапты, есеңгіреп қалдық, енді немеремді жіберуге қорқып отырмыз. Жан түршігерлік жағдайдан соң тұрғын үй кешенінің қауіпсіздігі жөнінде әкімшілігінен жауап алуға бардық. Алайда қызметкерлер тілшілерді табалдырғына да жолатпады. Не үшін, не себепті? Жоқ, деді, болмайды. Кірген ақы болмайды. Неге болмайды? Через разрешение с вами қатбас. Қандай разрешение? Мынау міне, өздеріңіз көріп отырғандай, элиталы тұрғын үй кешенінің күзет қызметі тілшілерге осындай жауап қайтарды. Есіктерін тар шауып, бір сағат алдап күттіріп, енді есіктің алдына мынандай түскі үзіліс деген парағын іліп қойыпты. Екі сағаттан соң аталмыш тұрғын үйдің бас менеджерінің үстінен түсіп, мән жайды сұрадық. Компания барлық жауапкершілік құрылысшыға кілт берген тұрғындарда деп ақталды. Потому что сами собственники своих рабочих запускают, выдают им это магниты, ключи выдают. Вы же понимаете, что этот рабочий, который это произошло, это же он же наемник. Күдікті сол күні ұсталып, қазір уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталмыш дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сезікті анықталып, ұсталып, уақытша оқшау изоляторына қамалды. Қазіргі таңда қылмыстық іс аясында басқа да мән-жайлары анықталуда. Үйге жауапты күзет компаниясының өкілі сол күні барлық қызметкерлер өз орнында болғанын айтты. Сұмдық оқиғадан кейін тұрғындармен кіру кілттерін ұқып тұстап, бөтен жандарға бермеу жайлы түсіндірме жұмыстары өткен екен. Айкерім Пернебек, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.